Республикалық бюджет көрсеткіштерін қайта қарау кезінде 2017 жылы ұлттық қорға түсім болжаммен 1,5 триллион теңгеден асады деп хабарлайды Ұлттық экономика министрлігінің баспасөз қызметі. Бұл бұрын бекітілген көрсеткіштен 31%-ға артық. Ұлттық қорға түсім құрылымындағы негізгі өсім биыл тауарлар, жұмыстар мен қызмет көрсетулерге салынатын салық есебінен болады деген болжам бар. Ал мұнай-газ сектор ұйымдарының корпоративті кіріс салығынан түсетін көрсеткіш керісінше 4,5%-ға төмендеуі мүмкін. Бұдан бұрын үкімет парламентте нақтыланған республикалық бюджет жобасын таныстырды деп хабарланған болатын. Құжатты қайта қарауға Brent маркалы мұнай бағасы, көмірсутегін өндіру көлемі мен долларға шаққандағы теңге бағамы секілді базалық параметрлердің өзгерісі себеп болған. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі әскерилерді несиелендіру бойынша арнайы бағдарлама әзірлеп жатыр деп хабарлайды екінші деңгейлі банктің баспасөз қызметі. Құжат 2018 жылдың қаңтарында жұмыс істей бастайды деген үміт бар. Әскерилерді арнайы несиелендіру бойынша қарыздың жылдық үстемесі шамамен 7%-ді құрайды. Ал несиені жабу жүйесі әскерилер алатын тұрғын үй төлемдерінің мөлшеріне қарай жүзеге асырылады. Жаңа бағдарлама бойынша 15 жылдың ішінде 11 мың адам пәтер алады деген жоспар бар. Қорғаныс министрлігінің дерегінше, ведомство меншігінде жекешелендіруге жатпайтын 8 мың пәтер бар. Сондықтан онда тұрып жатқан әскерилер үкіметтің жаңа бағдарламасына қатыса алады. Тұрғын үй құрылысын кепілдендіру қоры 10 миллиард теңгеге капитал құяды деп хабарлайды ortcom.kz. Соңғы рет мемлекет қорды өткен жылы инвестициялаған. Айта кетейік, тұрғын үй құрылысын кепілдендіру қоры акционерлік қоғамының жұмыс істей бастағанына 1 жыл. Осы аралықта 2 нысанға ғана кепілдік берілген. Бұл Астанадағы Миллениум парк тұрғын үй кешені мен Алматыдағы Легенда кешенінің бірінші кезеңі. Осылайша, жаңа құрылыс алаңдарынан үлес алмақшы болған азаматтар, егер мердігердің шамасы келмей жатса, пәтер кілтін алуға, қордың кепілі болатынына сене алады. Қордың нарықта жұмыс істей бастаған уақыт аралығында жаңа құралға 50-ден астам тұрғын үй құрылысы жобасы бар, 40-тан астам мердігер қызығушылық танытқан. Бірақ олардың барлығы түгел, артынан кепілдік алуға өтінім білдірмеген. Кейбір фирмалар талапқа сай қажетті құжат пакетін қамтамасыз ете алмаған, ал тағы бір бөлігі кепілдік салымының мөлшерін қымбатсынып өтінім бермеген. Қазақстандағы белгіленген интернет абоненттері санының артуы ширай түсті. 2017 жылдың тамызы аяғындағы жылдық өсім 12%-ді құрады. Ranking.kz осындай дерек келтірді. 2017 жылдың қаңтар-тамызында ақшасыз төлемнің жалпы көлемдегі интернет төлемдердің меншікті салмағы 35%-дан асты. Бөлшек сауда көлеміндегі бүкіл әлемдік өрмек жүйесі арқылы төлеу үлесі 9%-ға жетіп жығылады. Былтыр бұл көрсеткіш небәрі 3,5%-ды құраған болатын. 8 айда бөлшек сауда көлемі де артқан, енді оның мөлшері 5,5 триллион теңгеге дейін жетеді. Ресейден келетін капиталдың таза жылжуы осы жылдың қаңтар-қыркүйек аралығында 2,1 есеге артып 21 миллиард долларды құрады. Көрші елдің орталық банкі сайтында осындай ақпарат таратылған. Бұл ретте негізгі рөлді импортпен салыстырғанда экспорт көлемі құнының артуы атқарған делінген реттеуші мәлімдемесінде. Сонымен қатар орталық банк осындай сектор операцияларымен байланысты капитал ағыны жалпы алғанда тепе-теңдікті сақтаған. Халықаралық энергетикалық агенттігінің әлемдік энергетиканың болашағы туралы есебіне сәйкес, электр қуатына деген сұраныс басқа энергияның барлық түріне қарағанда анағұрлым озып барады. Сарапшылардың пайымынша 2050 жылы электр қуатын үнемдеу екі есеге артады. Мәселен, өнеркәсіп саласы анағұрлым тиімді әрі қолжетімді технологияларды пайдаланудың арқасында қуат қолдануды 25%-ға қысқартады. 2050 жылы жаңа автомобильдердің 70%-ы электрлі болады. Қуаттағыштардың бағасы 5 есеге арзандайды. Күн және жел энергетикасының үлесі 64%-ға жетеді. Қазақстанда жаңғырмалы энергия көздерін сәтті дамытуға арналған барлық жағдай бар.
Қазіргі таңда барлық дамыған елдерде баламалы энергетикаға қатысты бағдарламалар әзірленіп жүзеге асырылуда. Ол әлемдік нарықтағы энергия тасымалдаушылардың бағасына тәуелдеместігімен, ресурстарының түгесілмейтіндігімен және экологиялық тазалығымен тартымды болып отыр. Осының барлығы қосыла келе жаңғырмалы энергетиканы жан-жақтан қарқынды дамытуға ықпал етуде. Сонымен қатар оның алдағы 10 жылдықтағы болашағы оң бағаланып отыр. Появляются новые тренды, которые сейчас қазір электроэнергетикаға ендіріліп жатқан жаңа трендтер пайда болуда. Бұл күн батареялары мен жел қондырғылары. Осы жаңа дүниелер жалпы энергия жүйеге кіріктіріліп жатыр. Күн батареялары мен жел қондырғыларының арзандатылуы нәтижесінде болашақта белсенді тұтынушылар пайда болады деген ойдамыз. Думаем, что появятся активные потребители. Қазақстан бұл тұрғыда қажетті ресурстарға бай. Еліміздің аумағы тым үлкен болғандықтан, электрмен қамтуды орталықтандыру өз тиімділігін көрсетпей отыр. Салдарынан елде электр қуаты тапшылығы сезілуде. Осы тұста баламалы қуат көздерін кең ауқымда пайдаланудың маңызы арта түсуде. Сарапшылар да, нарыққа қатысушылар да жасыл энергияны қолдану қияндағы елді мекендерді электр энергиясымен қамтамасыз етуге кететін шығынды азайтып, жаңа электр тарату желілерін салуда айтарлықтай үнемшілдікке жол ашады деп отыр. Біздегі іздестіру құрылымында жылу электростанцияларының үлесі 85% құрайды. Олар тәсілге бай емес, сондықтан электр қуаты тепе-теңдігін реттеп отыруға мүмкіндігі шамалы. Егер тепе-теңдік сақталмаса, бұл жалпы алғанда энергия жүйенің тұрақтылығына кері әсерін тигізеді. Шетелдік сарапшылардың пікірінше, біздің елде баламалы энергетика дамымаған. Сонымен қатар, қазақстандық нарыққа қатысушылар жаңғырмалы энергия көздері тұрақты емес дегенді алға тартады. Жаңғырмалы энергия көздерінің тұрақты емес екенін түсіне отырып, энергия жүйенің тұрақтылығын қамтамасыз етудің өте маңызды екенін ескерген жоқ. Жаңғырмалы энергия көздерін дамыту бұл әлемдік тренд және Қазақстан жаңғырмалы энергия көздерін дамыту бойынша жаңа қадамдар жасауда. Қазақстан үшін жасыл энергия мен энергия тиімділікті жақсарту бәсекелестікті арттырудың басты қағидаттарының бірі. Бұл әлемдегі энергия тиімділігі анағұрлым төмен ел. Страна одна из менее энергоэффективных в мире. Ұзақ мерзімді болашақта айтарлықтай әлеуетті жел энергетикасы алып жатыр. 50 мың шаршы шақырым аумақта бұл Қазақстан жерінің 2% құрайды. Желдің орта жылдық жылдамдығы секундына 7 метрден асады. Сейчас могут қазір әрбір тұтынушы өзінің шатырына күн панельдерін орната алады. Оның сыртында электр қуатын сақтау жүйесінің артып келе жатқандығын да ескеру қажет. Болашақта тіпті электромобиль иесі электр энергиясы қуаттылығының тепе-теңдігін реттеу нарығының белсенді қатысушысы бола алады. Баланса мощности на рынке электроэнергии. Қазақстанның солтүстік, орталық, батыс және оңтүстік шығыс аудандары, әсіресе Жоңғар қақпасы мен Шелек дәлізі айтарлықтай ресурсқа бай. Бұл аймақтардағы желдің орта жылдық жылдамдығы секундына 7-9 және 5-9 метрді құрайды. Сәйкесінше Астана, Форт Шевченко және Арқалықта да жел басым. Дегенмен әзірге жасыл энергияға құйылатын инвестиция көлемі көңілген жетпейді. Еуропалық қайта құру және даму банкі жобаларының жалпы құны $200 миллион шамасында. Әзірге біз осы сектордағы бірден бір инвестор болып табыламыз. Бүгінгі таңда Еуропалық қайта құру және даму банкі Бурмойедегі 50 мегаваттық күн электростанциясы, Ерейментаудағы жел фермасы, Шардарадағы гидроэлектростанциясын жаңғырту секілді жобаларды несиелейді. Алайда 2020 жылға дейін республикада жаңғырмалы энергия көзін қолданатын 34 нысан пайдалануға беріледі деген жоспар бар. Өндірудің жалпы үлесі шамамен 1% сағатына 1 миллиард киловаттты құрайды және бізде мақсатты индикаторлар орнатылған. 2020 жылы өндірудің жалпы көлемі 3% және 2030 жылы 10%-ді құрамақ. Сарапшылардың айтуынша, қазіргі таңда жаңғырмалы энергия көзінің құны қымбат күйінде қалып отыр. Алайда біртіндеп даму және арзандатудың арқасында баламалы энергетика болашақта әлемдік энерго тепе-теңдікте өзінің орнын алады.